Елордада еңбекқор жастар ақпараттық кампаниясы аясында жастар ресурстық орталығы еңбек нарығының жаңа болмысында атты республикалық семинар-тренинг өтті. Оған еліміздің 15 өңірінен 40-тан астам адам келген. Белсенді жастардың басын қосқан шара еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен өтті. Тренингте не талқыланды? Талғатбек Абдығожа тарқатады. Бүгінде Қазақстанда 200-ден астам жастар ресурстық орталығы жұмыс істейді. Барлығы жастар саясатын жүзеге асырып, жұмысқа орналастыруға, жаңа мамандық алуына, немесе кәсіп ашуына кеңес береді. Жас мамандарды жұмысқа тартуға бағытталған бірнеше бағдарламада іске қосылды. Соның бірі дипломмен ауылға. Едет в село, поскольку работает программа. Еңбек жолын ауылда бастауға ниетті жастар жетерлік. Өйткені елді мекенге барған жас маманға жағдай жасайтын арнайы бағдарламалар бар. Ең бастысы үймен жұмыс береді. Қосымша жеңілдіктер қарастырылған. Түсінген адамға бұл үлкен мүмкіндік. Елімізде жастар арасындағы жұмыссыздық 3,8% құрайды. Оны қысқарту бағытында түрлі жоба жүзеге асып жатыр. Десе де, мемлекет ұсынған мүмкіндікті көпшілік біле бермейді. К сожалению, иногда, когда я вот с кем-то разговариваю, не все знают про эти механизмы, да? Өкінішке қарай, көпшілік мұндай механизмдердің жұмыс істейтін білмейді. Мәселен, еңбек бағдарламасы туралы жалпы естіген болар, бірақ қалай жұмыс істейтінін, оның пайдасы бар ма, жоқ па хабарсыз. Бұл әрине біздің, яғни мемлекеттік органдардың осалдығы деп білемін. Семинар-тренинг қатысушылары еңбек нарығында қалыптасқан үрдістерді талқылады. Дуалды білім беру, дағдарысты басқару, жобалық менеджмент және өзге де бағдарламалар туралы мамандардан ақпарат жиды. Енді оны жергілікті жастарға жеткізсе игі. Талғатбек Абдықожа, Ғани Алшынбаев, Хабар 24.